Азат, не істеп тұрсың, не мұны? Кешіріңіз, Сара Мұрат қызы, мен әдей істеген жоқпын. Қалай әдей істеген жоқпын, не мұны? Менің жасым үлкен тұрмыстағы әйелмін. Бастығымын сенің. Күнәлімін, кешіріңіз, Сара Мұрат қызы, мен сізді ренжітіп алам деп ойлаған жоқпын. Рас айтам. Мені ешкім ренжіте алмайды, ал менің қолымнан келеді. Егер бұлай қолымнан ұстап, сеніме кіріп, жетістікке жетем десең, қателесесің. Жоқ, Сара Мұрат қызы, бәрін түсіндіруге мүмкіндік беріңізші, өтінем. Азат, мен сенің бұндай нәрсе күткен жоқпын. Сенің басқалардан еш айырмашылығың жоқ. Жоқ, тыңдаңызшы, Сара Мұрат қызы, мен сізді сөйлегеніңіздің бәрін анама ұқсатып кеттім, сондықтан өзім байқамай қалдым қолыңызды қалай ұстағанымды, рас айтам. Оның үстіне бүгін өте ауыр күн болып кетті. Кенжені ауруханаға апардым, соның денсаулығын уайымдап жүрмін. Мен айтпақшы, кенжені өмір кетіппін ғой. Иә, істеген ісіме өкінемін. Кешіріңізші. Жарайды, ұмытайық. Қатты ұялып тұрмын, рас айтам. Азат, бұл саған ең соңғы ескерту болсын. Болды. Түсіндім. Сара, мен сені жалғыз әкемін десем. Саламас ба, апай. Басым айналып құлап қалар жазадым. Дәріме жете алмай. Азат көмектесті. Мен шақырмайсың ба? Бүгін Бейкан жұмыстан шығардым. Уайымдап, жағдайым нашарлап кетті. Азат, сен далада күте тұр. Иә, әрине. Кенже. Кенже. Оян, кенже. Аяғына. Аяғын оқалашы, Бика. Кенже. Тіріме дияс. Кенже, оян. Кенже, тұр. Бейкан, жұмыстан шығар жібергеніңе қатты уайымда отырмын. Сенің білезігіңді алмағанда сендім. Енді кім алып деп ойлайсыз? Бір нәрсе сұрайыншы. Осы сен неге жүргізушіңе қатты сенесің? Өткені ол менің әрге жанымда, бірге жүреміз, бір көлікте. Мен оған сенем, ол ондай адам емес. Оны бір ақ ай болды ғой танығаныңа.
Ал күйеуің жаңында неше жыл жүр? Сен соданды күдіктендің ғой. Оны есіме түсірмей қойыңызшы. Дархан екеуміз татуластық. Мен одан кешірім сұрадым. Қазір мінекей Дарханнан ұялып отырсын. Кейін Биканың алдында ұятты болуы мүмкін. Өмірін бұздың әбден. Сіз көп нәрсе білмейсіз. Мен бір нәрсені анық білем. Кенже мен Бика ауылдың қарапайым қыздары, қалада танитын ешкімі жоқ. Оларға қазір қиын. Қазір кімге оңай? Айтыңызшы, кімге оңай? Енді қалада тұрып кету оңай. Олар аңқау қыздар. Бика мен Кенже сіз ойлағандай аңқау қыздар емес. Енді олар кімнен үлгі алады? Кімдер көмектеседі? Сен сияқты құрбылары, әпкелері болмаса. Ешкім ешкімге міндетті емес. Адал еңбек етсін, оқысын, үйренсін. Басқа не керек? Апалы сіңлілердің біреуі компаниямнан ақша ұрлап, екіншісі үйіме келіп білезігімді ұрлап кетсе, не ойлауым керек мен? Бұл жағдай қай кезде басталғанын білесің бе? Сен ғана жүргізу үшін келгеннен кейін басталды. Кенже, мынау не? Сау жерің жоқ қой. Кенже, енді маған шымындайды. Осының барлығын өзің істедің бе әлде? Өзім. Болды. Полиция шақырам. Азатты сотқа берем. Жүріңдер, жиналамыз. Ауруханаға барып сараптама тапсыру керек. Ешқайда бармайым. Сараптама тапсырмай. Бармай. Кенже, сен аза тұрды ғой, айтшы. Бика, өзім кінәлі. Азаның еш кінәсі жоқ. Өзім тайып құладым. Сосын барып асылып қалдың ба? Әлде ана айуан сені қорқытты ма? Мен оны өз қолыммен өлтірем. Бика, жоқ, өзім. Бика, мен сіздерді осы жақта күтем. Қолмаш? Жоқ, ойымдама. Осы жерден. Жіберші, Бика.